Сәлем, достар! Менің есімім Серік. Бүгін мен сіздерге Инстаграмнан WhatsAppқа тікелей сізге, жекеңізге қалай шығу керек екені туралы көрсетіп беретін боламын, сілтемені қалай қоюды. Ендеше, кеттік. Инстаграмға кіреміз. Инстаграмда біреулерде осылай тұрады, біреулерде, қазір көрсетейін, былай тұрады. Бұл жерде осылай тұрғандар болса, міне, «Редактировать» дегенді басамыз. Ал кімде былай көрінетін болса, мына астында «Изменить» деген бар, «Изменить промоакция позвонить». «Изменить» басамыз. Сосын, міне, «Сайт» деген жерге, «Сайт» деген жерге дәл осыны көшіріп аласыздар сіздер. Менде осы жерде алдында не жазылып тұр, соны көшіресіз да, сосын тек қана плюссіз, сегіз деген жоқ, тек қана жеті деп бастайсыздар, 708. Әркім өз нөмірін жазады, WhatsApp нөмірлерін: 561 56 59. Содан кейін төбедегі «Готово» ны басамыз. Болды, мінекей, мына жерде сіздің Инстаграмыңызға біреу кіреді. Осылай қарап отқан кезде сізге тіке шыққысы келсе, мына va.me деген нөміріңіз тұр, соны басса, сіздің WhatsAppыңызға тікелей шығады, жекеңізге. Осы жерде, міне, сіздерге жаза береді. Кімге осы ақпарат пайдалы болған болса, лайк басыңыздар және каналға тіркеліп қойыңыздар. Көптеген осындай бір ұсақ түйек, бірақ өте адамға керекті нәрселерді сіздерге осылай көрсетіп беріп отыратын боламын. Қош, сау болыңыздар!